Бүгін мүшесі әрекет. 24 ақпан 2021 жыл. Мынау Абай ауданының опорный пункті. Нешінші пункт деген қазір қасына жақындап барып көреміз. Сәл ұмытып қалған болсам керек. Нумерацияларын. Мынаны зарядке қойып жіберейін. Сәл зарядкасын қойдым. Так. Кеттік екен. Яғни Гагарина көше. Ең қызығы Қазақстан Республикасындағы бүкіл орыс шаттардың барлығы қазақ тіліне аударылып кетті. Бірақ біздің Шымкент қаласының Гагарина көшесінің аты ауыспай қалды. Егер. Сыртқа шыққаннан кейін түсіреміз. Асон. Қойстар. Классный игра. Ты не в капризе. Маскамыз жұмыс кабинетте, жұмыс уақытында неге карантин мерзімін сақтамайсыз? Карантин сақтап отырмыз ғой. Адам қазір алдымызда адам жоқ. Адам болса, біздің көзімізде адам шықты ғой. А, сонда адам бар, жоқ болса, адам кейін кезінде қызметтік куәлігіңізді көрсетсек бола ма? Алдымен кіммен сөйлесіп тұрған білейік. Көрсетеміз. Статыңызды атап сөйлесейік те. Так, Қошанов Нұртаза Назанұлы 2023-ке дейін. Нұртаза мырза, жұмыс уақытында сіздерге жұмыс тапсыру барысында бетперде тағуға міндеттелгенсіздер ғой, білесіз иә? Сан норма. Ол халықты қабылда, қабылдама деген қаулы жоқ қызметкерлерге. Бар ма сондай қаулы? Қандай қаулы? Халықты қабылдаған кезде бетпердені тағады деген қаулы бар ма? Жоқ, біз жаңа тамақтандық. Әбеттен тамақтандық. Сіз тамақтанып отырсыз ба? Иә, жедім. Негізі қараңыз. Жұмыс уақытында тамақтану бар ма? Жұмыс уақытында. Сол приказ бар ма? Жұмыс уақытында емес, біз бір қылмыскер жеткіздік ровдыға да. Әбет ішуге уақытымыз болмады. Сөйтіп мына жерден алып жедік, жаңа пакетін мусорға тастадық. Бірақ мен тамақтанып отырғаныңыз не ғой? Мынау мемлекеттік не ма? Мынау құрылғы ма? Сәл бір шет тұрсаңызшы, түсірейін. Түсіруге құқығым бар шығар? Жоқ, не үшін түсіресіз? Сіз жалғыз өтінішіңіз не бойынша? Келу себебіңіз не жағдай? Мен сізге дауыс көтеріп отырған жоқпын. Сіздің өзіңіздің уәжіңіз болса, сондай былай жұмыс жұмыс уақытында неге формасыз? Көрдіңіз. Иә, көрдік қой. Сіздің алдыңыздан гражданский адамдар шықты да. Демек, сіз онда прием граждан жасап отырсыз дұрыс па? Енді сіздің погоныңыз жоқ. Жоқ, олар гражданскийлер шығып кеткеннен кейін шешіп қалған. Сіздердің уәждеріңіз не бойынша келіп тұрған уәждеріңіз бар ма? Сіздер тыңдайтын не себепті келіп тұрсыздар? Карантин мерзімін мұрынды жауабыңыз. Иә, карантин мерзімінде карантин мен тұр, қол шаятын нәрсе тұр, антисептикс кәм, бәрі тұр. Адам деп кіретті әрекет мына жерде. Адам мына жерден кіреді да сөйтіп мына жаққа келді. Мынау құрғап кеткен. Дала ылғал болса да. Жаңа техничка просто алып сүрткен кезде жылжытқан. Мынау толып тұр әдемі күшті. Иә. Толып тұр. Оның бәрін қара алатын сияқты ғой. Нені түсір дейді? Түсірейін. Нені түсіресіз? Жоқ, білмеймін. Түсірмеңіз. Түсіріңіз, келіңіздер ғой. Жаңа ана кісіге ескертіп айттым. Азаматтар шығып кеткеннен кейін шешіп мына палуондау тағылған. Үстіңіздегі иә киім үлгісіне. Болды. Бірақ бетпердесіз жүргеніңіз ба? Астана уақытымен 18:30. Сол не кино? Сіз айтасыз да тамақтанып болдың. Тамақтанып болып кино ма? Жаңағы қызық бірдеңелерді көресіздер ма? Не мынау? Бірдеңе көріп отырсыз ғой әйтеуір. Планшет па? Шаншар ма? Планшет мемлекеттің планшетімен көріп отыр. Мына екі планшеттің үстіндегісімен көріп отыр. Планшет
Для чего дали вот этот планшет? Скажите, чтобы вы кино смотрели, что ли? Мы өзіміздің жұмысымыз толдырбадық. Сіздердің сұрап тұрмын, уәждеріңіз не бойынша келіп тұрсыз? Вы сперва на наш вопрос ответьте, господин мой. Сізге немен жауап беруім керек? Мен сізге айтып отырмын. Я вам вопрос задаю. Істеп тұрмын. Қандай вопрос? Қатысы бар маған, жұмысыма қатысты нәрсе болса, шағымдарыңыз болса, мен тыңдаймын. Вот повышать этот вот хочу, мен түсіндіріп айтып отырмын. Ну и что вы видите? Адекватно болсаңызша, мойныңыз жауап алыңыз. Мы пришли сюда, вы сидите, смотрите кино. Понятно? Кино смотрите. Без маски. Вы находитесь где? У себя дома? Арыз қабылдайсыз ба? Арыз жазуға келдім сізге. Әкеміз. Қағаз беріңіз. Екеуміз екі арыз жазып кетейік. Мемлекеттің планшетімен кино көріп отыр деп. Народный министр, арыз дайын бұл, не проблема. Отырыңыз. Бастықтарыңыз өздіріп көрдім. Сіз ба? Кім бұл жерде құрама басшы? Сіз ба? Нұртаза, сіз ба? А, вы старший участковый, что ли? А? Я мне старший. Вы старший, да? Ну, однако. Скажите, пожалуйста, вы когда обход своего административного территориального участка проводите, вы фиксацию правонарушения, вы дослушаете до конца? Вы фиксацию правонарушения делаете на какую... Технические средства, скажите, пожалуйста. Ну, сіз не бойынша келіп тұрсыз, келіп тұрсыз ба бізге? Или не сұрау керек тұрсыз? Айтыңызшы. Ну, мы же вопрос задаю. Вопрос. Я вам вопрос задаю. Я он. Вы когда обход делаете своего участка? Планшетпен не сотовый телефон? Жоқ. Сотовый телефон на месте платить. Вы состоите в мобильной группе? Мониторинговая группа. Я вам конкретный вопрос задал. Вы состоите? Участковый инспектор. Я вам вопрос задал. Мобильный группа. Вы состоите в мобильной группе? Мониторинговая. Қазір арнайы мониторинг группалар жүріп жатыр ғой. Мобильный топ ше? Мобильный топ уже қазір жоқ. Бұрын бар еді. Қазір жоқ. Бұрын сол кезде бар едіңіз. Әркім өзінің әкімшілік аумақтағы сол территориясындағы нарушениелер бойынша анықтап жолдаймыз қайда? Сізге оны конкретно кім айтты? Осылай сіздер өзіңіз мобильный группамен бірге емес, жалғыз өзіңіз. Мобильный топтың құрамына участковый инспектор кіреді. Сол басына барған кезде прокуратура мен совместно жаңағы әкімшілікпен барған кезде СС-тің қызметкері сол жерде шақырады, бізбен бірге барып кіріледі ол кез келген объектіге. Именно нам, например, да, обратились люди с жалобой о том, что данный опорный пункт, сотрудники этого опорного пункта самостоятельно. Там жалко. Что, сіз қазір айттыңыз ғой? Сіз өзіңіз айттыңыз ғой? Нұртазамыз, қазір сіз өзіңіз айттыңыз. Біз барамыз, арнайы планшетке түсіріп аламыз, сөйтіп түсініктермен бәрін жолдаймыз дедіңіз. Соны растайсыз ғой, өзіңіз барып түсіріп жолдап жүргеніңізді. Шақырған кезде барып жолдаймыз. Кім шақырады соны? Кез келген адам азамат сіздерге хабарласа, жүзепке бұзып тұрған бойынша кез келген азамат. Күшті. Өз заявление, обращение есть, да? По нарушению карантина. То, что вы пошли, материал составили. Регистрация болады. Есть? Ол материалдар жолдан. Есть или нету? Оның бәрі сыйысты. Есть, было или не было? Болды, оның бәрі жолданды. Тиісті құзырлыларында жолданды. Бұлар өздері арнайы. То есть, получается, по жалобе туда пошли. Так? Тіркелгенімен, конкретно на этот бутик, да? Заявление поступило. Ну, куда вы материал составили? На кого вы материал составили? Бірнеше күн жолдағанбыз. Есіңізде жоқ па? Получается, в день по нескольку жалоб поступает к вам, да? День, и вы ходите, каждого штрафуете, да? Так что ли? Мы не штрафуем, направим материал. Вы собираете материал. Қалай материал соны түзесіз, например, түсіндірмесін аламыз, суретімен, несімен, рапорт жаңа тіркеген. А, видеосын несіне? Видеоны қандай құрылғыға түсіріп жатырсыз? Видеоны біз түсіріп жатырмыз. Фотоға, иә? Фотоға түсіресіз, иә? Сол фото арнайы қандай құрылғы деймін да? Планшетпен түсіріледі. Планшетпен түсіріледі. Вот теперь, как вот хорошо мы с этим разобрались, да? Теперь вот вы как юрист, у вас же высшее юридическое образование есть, правильно? Скажите, пожалуйста, вот то, что вы сейчас здесь находились в рабочее время, без медицинских масок, является составом административного правонарушения 425 статьи, либо нет? Вы себя скажите. Оны сол жаққа жолдаймын, сол жерден көрінеді. Арыздарын жазып беріңіздер, материал сол жаққа жолданады. Мен өзімнің түсініктемемді сол жаққа беремін, одан кейін олар заңды шешім қабылдайды. Не, ну вы как юрист, вы как считаете?
Оны ну, біз штрафовай дейтпей, я вам вопрос задам. Оның составын, құрамын тексереді. Я не говорю, чтобы вы на себя составили административный материал. Я не про это говорю. Я говорю вам. Сіз қарасыңызды айтыңызшы деп отырсыз да, заңгерлік. Понимаете? Вы как юрист свою вот действие, вы как оцениваете? Заңды тұрғыдағы көз қарасыңызды айтсаңызшы, сіздің вы обязаны носить маску либо нет? Тамақ жегенде бола, можно. Сіз бағана тамақ жегенде. Я вам конкретно задал. Вот по этому факту, то, что вы сидите в рабочее время, в рабочем кабинете без медицинских масок. Мен осы жерде тамақтан жаңа обедтің уақытысында біз қылмысты ровда адам жеткіздік қылмыспен. Сөйтіп обед ішуге уақытымыз болған, только что жеп тас не ғам. А сіз бағана тамақ жеп отырдыңыз ғой, иә? Тамақ жеп тастадым, иә. Сіздерден бір ұпай минут алдыңыз. Бір минут алдыңыз, сіздер келе бір минут болды ма, болмады ма, тастап енді неғып отырмыз. Қасында маска тұр, көрдіңіздер. То есть вы со своей стороны вину не чувствуете, да? Нет такой, да? Демек, тамақ жеп болса, маска тағуға міндетті емес қой. Тамақ жеп болса емес, тамақ жеген кезде шешуге болады. Бірақ сондай азаматтар болған ғой, магазинде тамақ жеп отырған. Ондай азаматтарды. Бірақ кіргеннен масксыз болса, басқа жаңағыдай сәйкес келмесе, жалпы сіздер өздеріңіз барып түсініктеме толтырып, суреттерді алып теске, иә, теске жібердіңіздер, иә. Тез қаралды, например, оны штрафовать етеді, тез қой, оны ойында. Звондаған азаматтардан да бәрінің видеолар қандай дәлелдемесі бар, солар алынып сөйтіп жолданған. Ну, конкретно вы за собой вины не чувствуете, правильно? Я так понимаю. Кінәлі, нені кінәлі емес мен? Классный игра. Спасибо большое. 5 тысяч. Маску назвали? Маску назвали. Майор, Мырза. Целый майор. Мы айтып отырмыз сізге. Біз обед болса, оны дәлелдеп бере аламын, қандай кімді жеткізгеніміз. Қаншада? Почему вот это? Постановление. Мен өзім, сіздер шағымдарыңыз болса, жазыңдар, мен өзім. Нет, подождите. Жауап беремін. Постановление главного санитарного врача, что было написано? Знаете? Вы же по этому же работаете, по постановлению же, правильно? Что там написано? Ага. Независимость от форм собственности, правильно? Ношение масок что? Обязательно? Обязательно. То, что вы кушаете здесь, кино смотрите, спите и еще кино, что-то кино делаете, да? Разницы нету, кино, разницы нету. Ага. Вы находитесь в госучреждении, вы должны носить масок. Вы до сих пор не поняли, да? Барсында, вы до сих пор не поняли. Вы до сих пор не поняли, что ли? Мен өзіміздің түсіндіріп айтып тұрмын сізге. Сіз түсіндіңіз келмейді. Мен айтып отырмын, шағымдарыңыз болса, жазыңыздар. Жолдаған проблема. Бұл жерге емес, сіздің дұрыстығыңызға жазамыз. Өздеріңіздің құқықтарыңыз. Мұртаза, сіз біз кіріп келген кезде бірдеңе көріп отырсың, футбол ма, кино ма, мен түсінбедім. Жоқ, еш нәрсе көріп отқан жоқпын. Бірақ енді видеода, видеода бар нелер. Видеода бар. Жұмыстағы жолданған нәрселер ма? Жолдай беріңіздер. Енді қазір қараңыз, сіздер негізі санбұраштың қаулысына сәйкес жұмыс атқардыңыз ғой кезінде. Бұдан бір апта алдын ба, бір ай алдын ба ше, бағанағы азық-түлік дүкендерін барып, видеоға түсіріп, фотоға түсіріп, солардың заңсыз әрекеттерінде, масксыз тұрғандарында, дұрыс па? Масксыз тұрғандарымыз, коврик жоғын, несін бәрін. Иә, коврик жоғын, солардың бәрін, антисептик нелерін, жоқтарын бәрін. Қай жерде нарушение анықталды, ескерту жасадыңыз, кейін құқық бұзушылық анықталғаннан кейін сіздер олардан түсініктеме алып, сол құжатты толықтырып, документ жаңағы толық документ құжат ретінде қайда жолдадыңыз? Теске жолдау барысында сіздердің қастарыңызда мобильный арнайы топ болды ма? Әлде өздеріңіз жүрдіңіздер ма? Мобильный топ болған кез болды. Болған кезде болды, болмаған кезде болды. Болмаған шағыммен барған кездерде болды. Болмаған кездерде де жаңа антисептиктер болмады, иә? Бәрі. Түсінікті, болды. Бұл, Нұртаза, сол ғана қажетті. Біз қазір тест орталығынан шықтық та. Так, Мұхтар Қазбек. Неге? Біздің рұқсатымыз жерге салатын болсаңыз, ол бойынша жауап беруге болады. Болды, соттай берсеңіз болады, дайын. Соттай беріңіз. Ералы Жұмағанбеттің алдынан көресіз ғой. Мына кісі бізде жұмыс атқара ма? Осы Абай ауданында қызмет атқара ма? Мына кісі? Иә. Мен әйел кісі көрмеппін да осы күнге дейін. Мен сізді көрдім, сізді танимын. Мына кісіні танимын, тағы бір жігіт бар еді ғой. Бір 2 жыл алдында ана бір гольф 2 машинада жүретін еді ғой, бір қара темный гольф. Аты кім еді? Асыл ма? Арман ба? Түсінікті.
Сіз өзіңіз кім боласыз? Жеке куәлігіңіз бар ма? Жеке куәлігімді алып жүруге міндетті емеспін. Кім аты жөніңіз? Менің есімім Балқыбаев Асхат. Базарыңыз көріп тұрмын. Көріп. Қай адреске тұрасыз? Шымкент қаласында тұрмын. Қай адреске? Шымкент қаласының қай мекенжайында? Абай ауданы. Абай ауданы. Көше бар ма? Район, район. Иә. Айтуға міндеттім ба? Сұрап тұрмын ғой сізден. Жоқ, не үшін сұрайсыз? Сұрайтын негіз бар ма? Хорошо. Негіз бар ма? Нұртаза мырза. Жоқ, мен сұрап отырмын. Маған кім обращение жасап отыр? Қайда тұрасыз? Біздің киім үлгісін сақтаңыз, бас киіміңіз киіп. Хорошо. Журнал сақтап тұр. Ол мекеменің ішінде бас киім киюге міндетті емес. Журнал прием граждан. Алдыңыз азамат келіп тұрса, киюге міндетті емес. Міндетті емес. Журнал прием граждан есіңіз? Бар. Давайте записывайте мои данные. Я пришёл. Я вам сейчас удостоверение дам. Бері беріңіз удостоверение. Бұл кісінің тілі, екеуіңіздің тілі. Чего вы ругаетесь? Кому ругаетесь? Не надо ругаться. Что надо, вы скажите, я вам дам. Какие проблемы? Доставайте журнал. Анау, деген нәрсе ма да, просто келдік та, маскалар тағылған ба, санитарный режим сақталған ба, сақталмаған ба. Бәрі маска. Нарушение формы одежды бойынша өзі департамент тарапынан, кадр тарапынан өздері шарасын болады. Журнал. Келіп журналға. Мен погонымды ауыстырып жатырмын, мен сізге түсіндіріп айттым. Порядок должен быть начинаться в первую очередь с самого государственного служащего. Потом только с населения спрашивается. Вот почему вот вы интересный человек, да? Я вот что-то говорю, вы постоянно перебиваете. Вы слушать, вы слушать до конца не можете, да? Балқыбаев Асхат. Или мы должны полицейских бояться, что ли, или что? Что ли, нет, форму-мыз деп атқан жоқ ішін. Не, а что вы? Не себептен сонда, дауыс көтеріп. Кто ты такой, где ты живешь, зачем это вам надо? Жоқ, кім келіп, кім уәж айтып атқан, мен сұрап атқан. Ну, как ты говоришь, спокойно, внятно. Мен дәл солай түсіндіріп айттым бұл сізге. Да? Видеода бар, сіз дәл солай. Қорқып кеттім, мен жүрегім тоқтап қалайын деді ғой. Қорқытып айттыңыз. Нұртаза. Сен кімсіңіз? Қай жерденсің дедіңіз? Наток пошло. Қай жерде тұрасың дедіңіз? Наток пошло. Я жеке куәлігің бар ма дедіңіз? Жеке куәлігіңіз бар ма? Мен алып жүруге міндеттім ба дедім? Қай жерде тұрасың? Осы жерде тұрасың ба дедіңіз? Мен Абай ауданында тұрамын. Қай үйде деді? Не істейсің десем? Сөйтіп не болды? Не істейсің оны? Міндеттім ба айтуға деген кезде не болды? Мен сізге айттым. Маған кім кеп обращение жасап отқанын мен жазуым керек. Смотрите, сұрауым керек. Во-первых, я вам так. Сіз базадан проверять етші дедіңіз. Базадан проверять етші дедіңіз. Қай жақ тұрғана, я. Иә. Қарамаңызда адамдар. Иә, тұр. Шықты ма? Ағасы. Отшыңыз қандай сіздің? Ерімбетович. Шықты ма? Тұмылаған. Ибрагим аға. Ибрагим. Көршілеріңіз бар. Розықта бар ма екен? Розыста бар ма? Тексеріп атырмыз ғой. Көріңіз, көріңіз. Обязательно. Сосын журналға жазып қойыңыз. Тексердім осындай азаматты. Розыста жоқ. Сіз жұмысты үйреттіңіз бізге. Үйретемін. Жазамын өстіп. Ал сіздің өзіңіз бұйрығыңызды айтыңызшы. Ал білесіз ғой бұйрығыңызды. А? Ол дұрыс айтасыз. Болды. Дұрыс айтасыз. Тексердім, қазір журналға тіркеп. Әлде сізге сұрақ қоюға болмайды ма? Немеге анандай кісі болып отырсыз соны? Сіздер сұрақ қойма, үйретпе деп. Жоқ, сіз жұмысыңыз үйретіп тұрсыз. Жұмыс беріп тұрсыз. Өзіміздің жұмысымызды білеміз ғой оны. Инспектор, мұрныңыз жауап алыңыз, мұрныңыз. Дыхательный путьтердің бәрін жауап алыңыз. Әрбірден кейін отчетный встреча жасау. Адресіңізді білесіз ба? Сіздер наоборот халыққа жақын сөйлесіп. Мен негізі жақсы қарсы алады деп әрекет етемін ғой. Мына жерде мұшын инспекторлар бар. Жоқ, қарсы алады деп жүрміз ғой. Сөйлеп көрейік деп. Айландыр жіберді. Оны бұрын. Бәрі арыз жазуға тура келеді да? Ол маскамыз бар. Сақтап жүрміз. Вы же сидели без маски же. Не, алдап тұрсың, Нұртаза? Мен айтып отырмын ғой, буквально сіздер келетін кезде. Біз тамақ көрмедік. Ол біз өзіміз түсіндіріп айтамыз. Мен өзім маска көрмедім. Сізде маскасыз жүргенсіз, былай жүргенсіз, подбородок. Бүйтіп жүргенсіз. Это тоже жаңа азаматтарды қабылдап, сөйтіп шығып келатсыз артынан. Асыл. Қойыңыздар. Былай шығып келатсыз. Қабылдап жатқан кезде солай тұрған бар ма? Асыл. Қойыңыздар. Смотрите, как правильно шығарып салып отырсыз. Как правильно? Как? Господин, ертең видеодан көресіз, YouTube-тан. Аско, аско арнасынан көресіз. Не қыласыз? Ашуланады. Кто? Старший лейтенант. Капитан, капитан. Скажите, как должны правильно носить медицинские маски?
Или вы скажете, кто у вас грамотный? Как должно быть? Сандрашның қаулысына сәйкес мошение массы каким образом должно осуществляться правильно? Что должно закрывать? Должен закрывать этот как вот, знаете, отношение масок, сам масок берет. Вот весом дыхательный пункт тенис. Ауыз берет оған, мұрын берет тұрсы, осы екі ұқ жауы оған. Осы жауып тұратындай деңгейде көтеріп жүр. Дыхательный пути бәрі жауып тұр оған. Дұрыс па? Енді ана кісінің ағы онда маскына подбородықты жүр, халықпен сөйлесін. Мен халықпен сөйлесіп отырмын. Сөйлесіп отырмын деген жоқ сізді. Мен сөйлесіп уже болып шығып кеткен ол. Бәрі Чего спорить? На видео же все это уже есть. Бесполезно. Жақсы, ертең көресіздер. Мен бар ма екен? Ұры, қары, там, бақабейс, террорист, жоқ па? Жоқ, бармын ба базда? Анықтадыңыз ба? Мен бір өзім көрсем бола ма? Шын ба, шын емес па? Сіз ба? Кәні? Осы кісі көтеріңіз. Иә, осы кісі. Қай адресте тұрғансыз? Мен ба? Иә, иә. Айтуға міндеттім ба? Айтсаңшы, айтуға Ибрагим атаға. Иә, Ибрагим. У вас база есть, вы можете попасть. Иә, базада көрсетіп тұр ғой, базада. Базада басқа бір жерде тұр ғой, неңіз профессор. Нұртаза, былай неғымай қой, басқа жерде тұр, тағы бір деңгейде тұр. Қызылжар 55. Не енді? Қазір. Адресті ауыстырайын ба, Гагаринаға келейін ба? Жоқ, сізге ауыстыр деп отыр. Жоқ, маған андай да. Ибрагим ата көрсетілмеген да ана базаңыз. Не істеймін енді? Базда Ибрагим ата көрсетілмесе мен кінәм ба? Сол жерде пропискадасыз ба? Иә. Хорошо. Хорошо, болды енді есептесеміз деп отыр. Теперь вот смотрите, как есептесеміз. За нарушение 425 статьи, часть 1, предусмотрено на должностных лиц сколько штраф, знаете? Оның бәрін білеміз. 30 айлық есептік көрсеткіш. Оны сіздерге айтып отырмын. Шағымдарыңыз болса, жазыңыздар. Арғай өзіміз жауап береміз. Жоқ, должностный лицке. Должностной лицке сколько штраф? Знаете, откройте. Білеміз. Сколько? 230 айлық есептік. Вот я вас поздравляю. Оның бәрін білеміз заңды. Өзімізге. Енді қараңыз, Нұртаза мырза тағы бір сұрақ қойсам бола ма? Халық ретінде да? Енді біз халықтың белсендісі ретінде. Сіз айтып отырсыз ғой бағана, біз планшетке түсіреміз деп та? Планшетке түсіреміз фотоға или видеоға, иә? Бірақ кейбір инспекторларды көрдік те, сіздер ол үшін жауап бермейсіз ғой. Жаңа iPhone-да түсіріп отырсаң, иә, өзі жауап береді. Енді планшетке түсірді делік. Сол азаматқа 744-ші бап түсіндіріп беріп жатырсыздар ма? Оның құқықтары. Құқықтарын бәрі түсіндіріледі. Неше баптар, неше сол бабының нешінші тармақтары түсіндіріліп жатыр? Қай тармақтары? Ол адам өзіне қатысты іс құжат толтырылғанда кез келген неге іспен танысуға, не үшін жолданып жатқанын білуге, оның бәрін түсіндіріп. Яғни сол 744-тің ішінде ғой, сол. Тіл туралы, басқа туралы, иә. Бірақ оның ішінде қорғаушы қажет ететіні бар ма? Қорғаушы қажет ететіндері айтылады, иә. Өздері шақыртқандарына қорғаушыны қатыстырып, онымен бірге жібереміз. Соның қатысы. Егер өздерінің ақшалары жоқ та, жеке қалтасында сіресіп. Мемлекеттің атынан бөлінеді. Сұраған жағдайда. Сол жерге келе ма? Сол жерге келуге міндетті ғой, иә. Сол жерге келуге міндетті, шақырса, ол қажет етсе. Бірақ қанша уақыттың ішінде келеді сол процедура? Ол жағын енді ол жақта кезекшіліктегі адам бос па бос емес соған байланысты. А егер бос емес соғып қалды, 7-8 сағаттан кейін болса? Қайда хабар бересіз? Осы. Қайда хабар бересіз? Звандап шақыртамыз. Кімге? Қажет десе, адвокат. Осы жерге шақыртамыз, кез келген жерге. Жоқ, жоқ. Мені, например, көшеде ұстадыңыз да, бір қызылдан өтіп кеттім деймін да, примерно. Примерно өтіп кеттім. Ол сол жеке басыңыз не? Адам бұзушы. Қай жерде қажет дейді? Сол жерге шақырады. 803-ші бапқа сәйкес сол жерде толтырылады ғой енді. Толтыру барысында сол жерге әкелуге міндеттісіздер. Дұрыс па? Соны қай жерге звондайсыздар? Қажет етсе. Қорғаушы қажет етсе. Адвокатқа звондаймыз. Адвокатқа? Адвокаттар алқасына. Алқасына, иә. Сіздерде бар ғой олардың арнайы телефон нөмірлері, иә? Бар, роботты аламыз, иә. А, роботыға звондап, иә, рациямен шықты. Бұл болды. Бұл дұрыс, өте тамаша, өте жақсы орындап бердіңіз. Сұрақтарымыз қанағаттандым. Енді планшетке келейік. Планшетке Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің, иә, заңдары бар. Планшетпен түсіруге рұқсат етеді. Иә. Иә, қай бабында келеді? Жетон көрсетілген. Планшет киім берілген. Жетон көрсетілген. Енді планшет сол айтады. Планшетті біз екі мақсатта беріп жатырмыз дейді. Біреуі баз данныйын тексеру үшін, екіншісі хаттама толтыру үшін. Соған сіздерге видеоға, фотоға түсіруге кім рұқсат берді министерство тарапынан? Мен сізді сұрап отырған жоқпын. Жалпы кім рұқсат берді? Сіз бағана сөзіңізді айттыңыз ғой. Мен айтып отырмын, планшет жаңағы видео жетон толық жетпегендіктен осы мемлекеттен берілген планшетімен суретке түсіріледі. Түсіріледі, иә? Кім рұқсат берді? Ералы Жұмахметов па? Айтыңызшы.
Конкретно сізге кім айтты? Мына осы түсіре берді. Айтыңызшы. Нақты рұқсат емес, бізде бар техникамен түсіреміз. Бар техника iPhone. Бар техника осы планшетпен мемлекеттің немен. А, сіздерге жетон жетпей қалды. Жетон жетпеген. Енді кім рұқсат берді деп отырмын. Сіздердің жұмыстарыңыз гласны. Әрбір нәрсе бұйрыққа сәйкес, немесе министерствоны, немесе құрама басшылардың. Мен тағы да айтып отырмын. Өзіңіз егер соны жаңағыдай рұқсаты жоқ деп шағымданатыңыз, біз тиісті орынға жауап береміз. Түсіндіремеміз. Біз разыменіміз алып планшетпен түсірілгені. Не үшін кім рұқсат берген? Мен сізді осы Абай ауданының мен сізге айтып отырмын. Шағымыңыз болса, мен арыз беріп отырмын. Жазыңыз. Сол тиісті біздің үстімізден қай жаққа қаралды? Нұртаза, сәл адекватны болыңызшы. Адекватна жауап беріп отырмын сізге. Вот такие видеозаписи, вот такие видеозаписи являются доказательством. Әреке, административный кодекс. Әреке, бір мен. Мен Абай ауданының тұрғынымын. Добыты законным путём, правильно? Законным путём это согласно 971 приказа. Для фиксации административных, уголовных правонарушений, правильно? Для этого жетон предоставлен министерством, правильно? Вы должны этим пользоваться, а не тем, что захотели. Да. Смартфон или... емес, нақты біз сол мемлекеттен берілген планшет. Жоқ, бір минут, қазір келеміз оған. Қараңыз, мен Абай ауданының тұрғынымын. Мына учаскелік полиция неше номері? Үшінші учаскелік полиция, иә? Сіз сол жердің құрама басшыларының бірісіз. Есіміңіз Нұртаза. Осы жауап жауаптысыз, иә? Енді қараңыз, мен сізден толық мәлімет алуға құқым бар ғой, потому что мені кім қорғап жүр? Дұрыс қой, мен толық мәлімет беріп отырмын, жоқ. Мен кімге арқа сүйеу керекпін, дұрыс па? Халық ретінде мен толық құқым бар ғой. Құқыңыз бар. Сіз айтасыз да, запрос жібер, мен соған ответ беремін. Жоқ, мен сізден устный сұрақ жауап алдым. Сіз маған қатысты шағымданатын болсаңыз, менің не үшін ондай планшетке түсірдім? Мен құзырлы орынға жауап бересіз, иә? Не деп жауап сіз? Шақыртады, сол кезде өзінің түсініктемемді түсіріп жүр деп беремін. Жарайды, сізге кім рұқсат берді соны түсіруге? Соған жауап беріңіз. Ералы Жұмаханбетов па? Ешкім рұқсат берген жоқ. Ешкім рұқсат бермеді, өздігіңізден түсіріп жатырсыздар. Өздігіңіз емес, осы берген. Қандай заңға, қандай бұйрыққа, қандай қаулыға сүйене отырып түсіріп жатырсыз? Сізге түсіндіріп айттым, оны білеміз, екі жағдай берілген. Дәл сонымен түсірген жағдайымыз болды. Біздің полицейлер бәрі как попало түсіріп жүр, білмейді приказды. Білмейді. Бар ма 53-ші приказда бар ма осыны рұқсат берген? Мен сізге айтып отырмын, жаңағы 971 не видео жетон бойынша планшет. Планшет болады. Планшет жоқ, данный тексеру үшін, видео жетон түсіру үшін және екі адамның диалогын сақтау үшін. Түсінді ма? Кез келген енді маған тағы бір нәрсеге жауап беріңіз. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабында келеді. Арнайы қандай да бір нарушение, иә, әкімшілік бұзушылық талаптары орындалмаған қандай да бір бейнетаспаға басылса, немесе құралға, немесе аспаптармен. Ескертіп отырмыз, кез келген сол азаматқа ескертіліп отыр заранее. Сіз осындай камераға түсіріп отырсыз. Мен айтып алсам бола ма? Сөйлеп алсам бола ма? Қандай да бір құралға, аспаптарға тіркелсе, оның сертификаты мен метрологиясын көрсетуге таныстыруға міндеттісіз. Сертификаты ДВД-да осы. ДВД-да тұрады, иә? ДВД-дан алып береміз. Бұда планшетте интернет бар ғой? Интернет бар, интернетпен жаңағы базадан тексеріп. Например, Google-ға кіре аласыз ба? Google бәрі планшетпен бірге бар. YouTube-қа кіре аласыз ба? Өзінің YouTube программасы барлығы сол қалай келеді? Instagram бар. Бірақ сіздер WhatsApp тартып алғансыз ғой, өздерің жеке номерлеріңіз. Бірде бізде мынандай полицейлер болады да, жол полициясын көшейді да енді. Жол полиция тоқтатады, айтады: "Сен мынандай цоуға түсіп қалдың" дейді. Цоудағы қызметкерлер оның планшетіне жібереді. Қалай жіберіп жатыр? Сол екеуінің арасында не бар, мен түсінбей жатырмын. Ол айтады, WhatsApp-тан келді дейді. Сол жақтан сұрасаңызшы, мен ол сіз оны білмейсіз. На данный момент қандай неге түсіп, сіздерді білмеймін. Иә, Нұртаза, сіздерді цоумен істейсіздер ғой, иә? Сол жібереді, например, біреу бес пешеходный полоса өтті, темекі тастады. Рация арқылы береді. Рация арқылы береді да. Кейін сол жақтан жазып алып, дискіге жазып, ұсынады. Дискіге жазып, сіз баянат толтырып, ары қарай жібересіз. Дұрыс, өте тамаша. Өте тамаша. Бірақ енді мынаның сертификатын негізі алып жүргендеріңіз жақсы. Қазір халықтың көзі ашылып келе жатыр ғой. Сертификат, хотя бы копиясын болса да, 2020-да рұқсат беріп қойды ғой копияға. Бұрын оригинал алып жүру керек едіңдер. Бізде жетон жеткіліксіз болғаннан кейін планшет бар ғой. Енді құқық бұзушылық болып жатыр. Анықталып жатыр. Иә. Например, біреуді зорлап жатыр дейді да, біреуді зорлап жатыр дейді да, изнасилован. Сен түсірмей тұрасың, тұра алмайсың ғой, дұрыс па? Оны түсіру керексің. Ана РОВД-ға деп алып кеп береміз. РОВД-дан әкеліп беріп жүресіздер ма? Қазір әкеліп бере аласыздар ма? Департаменттен аласыз. Қазір әкеліп бере аласыздар ма сертификатын? Сол сертификаттың ішінде ертең жұмыс уақытысында алынады. Запроспен ертең келейін ба? Келеміз. Болды онда, Нұртаза, келістік.
Мен YouTube-та емес, айтып. Сіз YouTube-та бір деген көріп отырсыз ба? Мен ұмыттырмын, просто видеода бар. Ертең YouTube-та шығады. Ол видеодан шығарып жүрмін. Мен мыналарды міндетті түрде шығарам. Мынаны түсірген халық көру керек қой, халық көретін. Бұл халық көретін стенд қой, сіз айтасыз да тыйым салады шығаруға дейсіз, а? Мен әр жеке адамның мұрсыз жауабыңыз. Мен, я, мені түсіруге тыйым салады, мен шығаруға тыйым салады дейсіз, а? Қандай заң бар тыйым салатын, айтыңызшы. Азаматтық кодекс па? 145-ші ба? Иә. Сіз сонда жұмыста емессіз ба? Сізді жеке түсіре алмаймын мен. Рұқсат сұра аласыз, бірақ таратуға менің рұқсатымсыз таратуға құқығым. Қазіргі мынандай кейде, мынандай күйімізде, жұмыс уақытында, қызмет уақытында тарата алмаймын ба? Жұмыс уақытында да, иә. Ол тарата алмаймын ба? Тарата алмайсыз. Сонда жеке тұлға кезіңізде түсірем де, тарата алмаймын оны. Бірақ сіз қызметтік барысында таратуға мен толық құқығым бар. Түсіндіңіз ба? Оған ешқандай сіздің шағымдан алмайсыз. Ертең Алла қаласа, YouTube-тан шығады, мен үстіне арыз жазсаңыз болады, мақұл ма? Сотқа. Мен келісемін. Ареке, кет. Құжатыңызды алдыңыз ба? Ұмытып кеттіңіз ба? Жақсы жігіттер, сау болыңыздар. Учаскелік пункт полиция. 3. А, міне, мына жерде екен ғой стенд. Мына да түсіруге болмайды дейді та, таратпайсың дейді та. Әдемі мынаны түсірсе, бізде масашный режим. Иә, бізде масашный режим. Жоқ, кеп келе жатып түсірдік қой. Бізде масашный режим. Ашуланып тұрған екен бүгін. Мен негізі жақсы жағынан не ойлап келген едім.